Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоғымбаева. Елімізде құс етінің импорты 21%-ға төмендейді. Бұл туралы Қазагро холдингі басқарма төрағасының орынбасары Қайрат Айтуғанов мәліметті. Холдингтің инвестициялық жобаларын жүзеге асыру нәтижесінде құс етін тұтынудағы импорттың үлесі 21%-ға, сүт және сүт өнімдері импортының көлемі 6%-ға, жеміс көкөніс импортын 5%-ға төмендетуге мүмкіндік бар, деді ол. Белгілі болғандай, холдинг тарапынан биылға жоспарланған 37,1 миллиард теңге сомасындағы 68 инвестициялық жобаның қазіргі кезде 56-сы пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін қалған жобаларды іске қосу жоспарланып отыр. Қазақстан экспортқа 4000 тоннадан астам ет шығарған. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы вице-министрі Гүлмира Исаева хабарлады. Биыл 30-шы қазанға дейін біз 4000-нан астам тонна ет экспорттадық. Құс етін қоса есептегенде бүгінде Қазақстан 8800 тонна етті шетелге шығарды, деді ол. Оның айтуынша, қазақстандық ет экспортының негізгі бөлігі кеден одағы елдеріне жіберіледі. Негізінен ет экспорты Ресейге, оның ішінде Мәскеуге және елімізбен шекаралас өңірлерге жіберіледі. Сонымен қатар оңтүстік көршілеріміз Өзбекстан мен Қырғызстанға да ірі көлемде ет экспорттаймыз. Сондай-ақ аз мөлшерде болса да халал стандарттары бойынша өндірілген еттерді ислам мемлекеттеріне жіберу тәжірибемізде бар. Мұндай технологиялар қазір еліміздегі кәсіпорындарға көптеп енгізілуде, деді вице-министр. Айта кетейік, 2016 жылы Қазақстан ірі қара етін экспорттау көлемін 60000 тоннаға жеткізуді жоспарлап отыр. Осы мақсатта ұлттық қордан 120 миллиард теңге бөлінген. Шетел жаңалықтарына ойыссақ, жапондық Toyota автоконцерні наурызда аяқталатын қаржылық жылдың түсімдер болжамын 2,5 триллион иенге, яғни 17,5 миллиард еуроға дейін көтеріп отыр. Оның ішінде бұл соманың 1 миллиард еуросы жапондық иеннің әлсіз көрсеткіштерінің арқасында келді. Орталық банк саясатының қолдауымен иеннің долларға бағамы 7 жылда болмаған ең төменгі деңгейге түсті. Бұдан басқа мұнай мен жанар жағармайға бағаның төмендеуі Toyota-ның басты сауда нарығы, ақшта көліктерге сұраныстың артуына ықпал етті. Ал аспанасты елінде компания жыл соңына қарай сатылымда 20%-ға көтеруді жоспарлап отыр. Алайда оның Honda және Nissan секілді жапондық бәсекелестері Қытай Халық Республикасы экономикасының әлсіз өсімінің салдарынан аймақтағы сауда көрсеткіштерінің болжамын төмендетіп отыр. Халықаралық кредиторлар Болгария үкіметінен корпоративті сауда банкінің қарыздарын қайта құрылымдауды талап етіп отыр. Аталған банкті құрдымға кетіру Болгария үшін облигациялардың иелерімен келісуден гөрі тиімдірек болмақ. Маусым айында салымшылардың арыздары салдарынан елде 4-ші ірі банк саналатын қаржы институты жабылған еді. Болгарияға қаржы дағдарысына ұшырау қаупі туды. Жағдайды Еуроодақтың несиесі арқасында бір қалыпқа келтіруге мүмкіндік болды. Корпоративті сауда банкі облигацияларының иелері тамызда келісілген 150 миллион еуроға қол жеткізе алмады. Transparency International жемқорлықпен күрес халықаралық үкіметтік емес ұйымы Honda Motors жапондық компаниясын әлемдегі қаржылық жағдайы жасырын 5 компанияның қатарына қосты. Аталған автоконцернінен бөлек тізімге Қытай Халық Республикасының 3 банкі енген. Ол Қытай банкі, Bank of Communications және Қытай ауыл шаруашылығы банкі. Сондай-ақ Ресейдің жинақтаушы банкі Қаржы институты кірді. Жалпы зерттеуге әлемдегі 124 ірі компания қатысты. Ең жақсы көрсеткішті, яғни 10 пункттың 7,3-ін итальяндық Eni концерні иеленді. Ал ең төменгі көрсеткіш Қытай банкіне тиесілі 1%. Тексерудің қорытындысы бойынша орташа пункт 3,8 болуы керек. Сарапшылар тексерілген компаниялардың 4/3 шетелде төлеген салық сомасын ашып көрсетпеген. Сонымен қатар кәсіпорындардың жартысына жуығы шетелден табатын кірісін жасырып қалуды жөн көрген деген тұжырымға келіп отыр. Жалпы Transparency International компаниялардың ашықтығы турасында біраз аймақтық айырмашылықтардың бар екендігін байқаған. Егер еуропалық кәсіпорындардың жұмыс барысы турасындағы ашықтығы орташа алғанда 58%-ді құраса, американдықтардың көрсеткіші 24%. Amazon, Apple, Google және IBM компанияларда орташа дан сәл төмен көрсеткішке ие болып шықты. Бүгінге осы, бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде жүздескенше аман, сау болыңыздар.